сәлеметсіздер ме құрметті білім ізденушілер жалпы біз әрі математикалық сауаттылық бойынша экспресс марафонымызды жалғастырсақ сонымен ә, алтын сабаққа келіп жеткен екенбіз оқушылар эйлер вен диаграммасына байланысты есептер деп қойып қойыңыздар сабақтың тақырыбын жалпы ә, диаграмма арқылы шығарылатын есептер қалай болатындығымен танысатын боламыз есептердің шығару тәсілдерімен танысамыз сіздерменен олай болса іске сәт сабағымызды бастасақ болады иә оқушылар ә, жалпы осындай мәтіндегі есептерді элервен диаграммасын қолдану арқылы қалай шығарамыз жақсы олай болса сабағымызды бастасақ сонымен бірінші есептен бастап назар аударып қарап бір оқып жалпы былай дейді сыныпта 27 бала бар олардың 12 екісі вокалға он тоғызы биге қатысады және 5 бала екі үйірмеге де қатысады енді қараңыздар құрметті оқушылар бұл жерде бұл сыныпта екі үйірмеге де қатыспайтын бала саны қанша дейді жалпы қандай да бір төртбұрышты жиын аласыздар және осы джиынның ішінен сіздер қандай да бір екі яғни вокалға және биге қатысатын оқушылар саны деген сияқты екі диаграмма құрастырасыздар екі диаграмманың қиылысуы яғни бұл жерде мынаған биге мынаған вокалға қатысатын оқушылар саны деп белгілесек енді қарайтын болсаңыздар биге де вокалға да қатысатын оқушылар саны яғни бес бала екен яғни екеуіне де қатысатын екеуінің қиылысы болып табылады түсінікті ма оқушылар н биге де вокалға да қатысатын оқушылар саны енді есепті мұқият оқысаңыздар олардың он екісі вокалға қатысады демек вокалға он екісі қатысатын болса тек қана вокалға қатысатын оқушылар саны қанша болады он екіден бесті азайтамыз тең жеті болады да? иә өйткені екеуіне де қатысатын оқушылар саны бесеу сонда сіздер қарасаңыздар тек қана вокалға қатысатын оқушылар саны жетеу яғни биге қатыспайды тек қана вокалға қатысады келесісіне қарасаңыздар он тоғыз биге қатысады деп тір демек он тоғыздан бесті азайтасыздар иә тең ол он төрт сонда демек биге қатысатын оқушылар саны тек қана биге қатысатын оқушылар саны он төрт тек қана деген сөзге назар аударыңыздар иә яғни он төрт оқушы вокалға қатыспайды тек қана биге қатысады енді осы оқушылардың барлығы қанша барлығын есептейтін болсаңыздар 14, төрт қосу бес қосу жеті ол тең болады бізде 14 төртке бесті қоссаңыздар 19 19, он тоғызға жетіні қоссаңыздар жиырма алты сонда барлық үйірмеге қатысатын оқушылар саны жиырма екен ал бізде барлығы бір сыныпта жиырма жеті бала бар яғни жиырма жеті баланың жиырма алтысы үйірмеге қатысса қанша бала үйірмеге қатыспайды мүлде және мүлде үйірмеге қатыспайтын балалар саны бізде біреу ғана иә жәни осы сыртына сіз біреуі деп жазып қоя саласыздар түсіндіре алдым ба яғни осыны бір жеті бес он төрт барлығын қоссаңыздар сізде қанша оқушы шығады жиырма жеті оқушы шығады есепті барлық уақытта міне осындай тәсілмен шығарсаңыздар тиімді әрі тез әрі түсінікті болады түсіндіре алдым ғой оқушылар иә онда келесі есеп келесі оқушылар топтарға бөлінді ойнады бөлініп егер әр топқа екі екіден немесе үштен бөлінсе бір оқушы артық қалып қояды топтарға бес бестен бөлінсе артық оқушы қалмайтын болса барлық оқушы саны кем ең кем дегенде нешеу болатын мынау енді диаграммаға байланысты есеп екен диаграмманы қолданбай ақ болады яғни қарасаңыздар егер барлық оқушылар саны бізге белгісіз қандай да бір нге тең болсын енді әрбір оқушылар саны жалпы екі топқа бөлінгенде дейді яғни екі көбейту а дейік екі екіден қанша қандай да бір топқа бөлінгенде ә, бір оқушы артық қалып қояды демек қосу бір екі а қосу бір одан кейін үш үштен бөлінсе де бір оқушы артық қалып қояды екен иә қанша болып тұр үштен болса да екі б плюс үш ә, б плюс бір болады иә түсінікті ғой оқушылар ә? жалпы әр топта үш оқушыдан бар әр топта екі оқушыдан болған кезде сонда оқушылар саны екі а қосылған бір немесе үш б қосылған бір яғни екеуі өзара тең ғой бұл жерде көріп тұрғандарыңыздай иә ал топтар бес бестен бөлінгенде артық оқушы қалмайды демек тең да бір бес с деп қоя яғни yani, бес бестен бөлінеді қандай да бір с топ яғни yani, ешқандай қалдық жоқ ешқандай оқушы артық қалмайды сонда қарайтын болсаңыздар есептің шарты бойынша ең кем дегенде қанша оқушы болды деп жатыр сонда беске еселі сандарды жазып шығасыз беске еселі сандар қандай сандар бестің еселігі яғни ә, бестің yani, еселігі деп қояйық бестің еселігі болды. бес он он бес жиырма жиырма бес иә отыз отыз бес осылай кете береді иә қарай кете береді енді қарайсыздар екі топқа бөлінгенде бесті екіге бөлген кезде тең жалпы ә, екі болады қалдығы бір иә орындалып тұр ғой иә бір оқушы артық қалып қояды бірақ үшке бөлген кезде қарасаңыздар ә? бір қалдық екі болып қалды бір оқушы ғана артық қалу керек демек бұл бес оқушы бола алмайды деген сөз дұрыс емес иә яғни бола алмайды келесі уже он yani, яғни онды екіге бөлсеңіз қалдық жоқ яғни yani, он да бола алмайды бес алмай. алмай. бола алмайды он бола алмайды он бес он бес үшке бөлініп кетеді ол да бола алмайды жиырманы екіге бөлсеңіз тағы да екіге бөліп кетеді қалдық жоқ тағы да бола алмайды жиырма бесті қарайсызен жиырма бесті екіге бөлесіз тең ол жерде он қалдық бір және жиырма бесті үшке бөлеміз сегіз қалдық бір яғни екеуінде де мынандай он екі топ бір оқушы артық қалып қояды сегіз топ бір оқушы артық қалып қояды яғни үшке бөлгенде екіге бөлгенде әр топта түсіндіріп алдым бай яғни екеуіде де бір оқушы артық қалып қойып онда осы нұсқа сәйкес келеді деген сөз түсіндіре алдым ба оқушылар жалпы сонда ә, барлығытоп ә, жалпы оқушылар саны 25 деген жауапты белгілейсіздер түсіндіріп алдым ғой бұл жерде диаграммаға байланысты есеп емес екен та осылай ә, шығарсақ тиімдірек сонテムса келесісі. Келесіде бір B25-не 25 ұл және 19 қыз қатысып жүр. Әр апта сайын үйірмеге 2 ұл және 3 қыз келіп қосылады. М-м. Қанча аптадан кейін үйірмедегі ұлдар мен қыздар саны теңесет дейді. Ал бұл жерде де қараңыздар оқушылар жалпы диаграммаға салмаяқ есептегі ғой, теңдеуді құру арқылы 25 ұл бар және 19 қыз бар әр апта сайын дейді бір аптада а, яғни екі ұл келеді әр апта сайын яғни, екі ұлдан келіп отыр қанша апта екені белгісіз қандай да бір икс апта дұрыс қой және ал әр апта сайын үш қыз келіп отыр үш көбейтілген икс иә екеуіне бір де бірдей апталар көе, яғни бір аптада мынаған екі оқушы келсе мұнда үш оқушы келеді төрт оқушы келсе алты оқушы келеді деген сияқты сол кезде екеуінің сандары өзара теңеседі қанша аптадан кейін яғни икс тапсаңыздар жеткілікті әғни бұл жерде қараңыздар иксі айнымалысы бар өрнектерді бір жаққа жинақтайсыз иә мына жерде жиырма бес азайту он тоғыз ә... айнымалысы жоқ бос мүшелерді бір жаққа жинақтайсыз яғни яни үш икс азайтылған екі икс болады сонда қарасаңыздар жиырма бестен он тоғызды азайтсаңыздар алты алты тең икске демек алты аптадан кейін бұл екі 2... Ө, ұл қыздар мен ұлдардың саны яғни би үйірмесінде теңеседі екен өзара түсіндіре алдым ба оқушылар яғни алты аптадан кейін деген жауапты белгілейсіздер келесі есеп жақсы суретші бір айда қырық екі сурет салды олардың он жетісі орманда жиырма тоғызын өзінде ал он үші орманда да өзінде дейді. жалпы барлығы қырық екі сурет салған мынау қандай да бір барлығы болсын орманда салғандар және өзенде салғандар нжерге жазып қояйық орманда және өзенде салған суреттері қарайтын болсақ орманда да өзенде де деген сұраққа қарайық орманда да өзенде де салған суреттерінің саны он үш екен көрдіңіздер ғой ортасынан жазасыздар он үш енді орманда салғаны он жеті болса он жетіден азайтасыз он үшті тең қанша болады тек қана орманда салған суреттерінің саны төртеу болады екен тек қана өзенде салған суреттерінің саны бізде жиырма тоғызд жиырма тоғыздан азайтасыздар он үшті тең болады ол 16 алтыға оқушылар иә демек тек қана өзенде салған суреттерінің саны 16 алты демек он алтыға он үшті қоссаңыздар жиырма тоғыз иә түсінікті ғой сонымен енді барлығын қосасыз төрт қосу он үш қосу он алты 33. Яғни барлық ә, сурет, салынған суреттер, яғни орманда өзінде салынған суреттердің саны 33 екен. Ал барлық салынған суреттер 42 болып тұр бізде. Енді 42-ден 33-ті азайтасыздар, үлкен бұл орманда да өзінделе салмаған суреттер, яғни үшінші суреттер деп қабылдайсыздар, сонда 42-ден 33-ті азайтсаңыз 9. Демек 9 сурет орманда да өзінде де салынбаған түсіндіре алдым ғой оқушылар иә яғни жауабы тоғыз сурет түсініксіз сурет деген жауапты белгілесеңіздер дұрыс болады түсіндіріп алдым ғой яғни барлығы сонда қырық екі шықты міне бағанағы бірінші есепке ұқсас есеп қой енді келесі бір айда 105 адам дәптер және 64 адам қалам сатып алды олардың сексен жетісі дейді дәптерде қаламды сатып алды неше адам тек қана қаламды сатып алды тек қана қалам дейді жарайды былай дөңгелектеп қояйық бірінші үм, дәптер сатып алған және қалам сатып алған деп қояйық т қ деп қояйық дәптер де қалам да сатып алған жалпы адамдардың саны 87 жеті екен барлығы екеуінің қиылысуы яғни yani дәптерде да бар адамдар саны енді қараймыз тек қана дәптер сатып алған адам неше адам тек қана қалам деген сұрақ тек қана қаламды сатып алған адамдар саны жалпы қалам сатып адап алған адамдар саны қарасаңыз жүз алпыс төрт қой жүз алпыс төрттен азайтасыз сексен жетіні он төрттен жетіні азайтсаңыз төрт он бестен жеті yani яғни жетпіс адам жеті иә он жеті жетпіс жеті яғни жетпіс адам тек қана қалам сатып алған екен екеуін қоссаңыздар жүз шығады тек қана қалам сатып алған адамдар саны жетпіс жеті болды осыны белісеңіздер жеткілікті ал тек қана дәптер сатып алған адамдар санын тап деп сұрап тұрса онда бізде қанша адам болады оқушылар яғни жүз бестен азайтасыздар сексен жетіні сонда жүз бестен сексен жетіні азайтсақ сегіз он адам яғни он сегіз адам тек қана дәптер сатып алған екен түсіндіре алдым ба оқушылар жалпы сонда барлық сатып сатып алушыларды есептеңіз десе онда сіздер не істейсіздер барлығы қосаа аласыздар он сегіз қосу сексен жеті қосу жетпіс жеті деген сияқты иә сонда қоссаңыздар барлығы қанша болады жалпы 164-ке 18-ді қоссақ, екеуі 164 болады, қосындысы. Оны 18-ді қоссақ, а 174 182, яғни yani 182 сатып алушы бар екен барлығы, ә? Барлығы 182 сатып алушы болған. Сіздер алма оқушылар, ә? Келесі есеп енді. Келесі есеп. Мекеме қызметкерлерінің 24-ы -ті ағылшын тілін, 15-і неміс тілін және он төрті француз тілін біледі қарап тұрсаңыздар бұл жерде үш ағылшын неміс және француз болғандықтан онда сіздер бұл жерге үш диаграмма қоясыздар біреу екеу және үшінші диаграмма және жазып қоясыздар мына жерге ағылшын тілін және неміс тілін және соңғысы француз тілі деп қоямыз енді мұқият есептің берілгенін оқысақ олардың алтауы ағылшын және неміс тілін бесеуі ағылшын және француз тілдерін төртеуі неміс және француз тілдерін ал үшеуі дейді үш тілді де біледі дейді мекемедегі кез келген қызметкер қандай да бір шетел тілін біледі мекемеде бір ғана ағылшын тілін білетін неше қызметкер екенін анықтаңыз енді қарайсыздар ең бұны арт жағынан соңғы жағынан бастап оқисыз үшеуі үш тілді де біледі деген сұрақтан бастап кері қарай жүресіздер оқушылар түсінікті ма яғни үшеуі үш тілді де білетін оқушылар саны яғни ағылшын неміс не, не және француз үшеуінің қиылысуы ортақ қиылысуы мына жерде екенін көріп тұрсыздар иә қараңыздаршы міне қалаймен белгілеп жатырмын үш тілді де білетінде яғни француз тіліде неміс тілі де ағылшын тілде әне үшеу мінекей ортасынан жазасыз үшеу үш тілді де білетін жалпы мамандар саны келген қызметшелердің саны үшеуекен енді кері қарай оқиық тағы да төртеуі неміс және француз неміс және француздың қиылысқан жерін көресіз неміс және француздың қиылысқан жері міне мына жерде иә қараңыздар оқиықмін қиылысқан жерін қараймыз неміс және француз міне үшеуін уже жазып қойдыңыздар бізде неміс және француз төртеу болғандықтан онда жазасыздар төрттен үшті азайтсаңыз онда бір иә дұрыс қой үшке бірді қосаңыз төрт неміс және француз тілдерін білетін жалпы қызметшілердің саны төртеу келесі келесі кері қарай оқысақ бізде не дейді ағылшын және француз ағылшын және француз тілдерін білетіндер саны бесеу екен ағылшын және француздар онда мынау ғой ағылшын және француз м ә, қарап дөңгелектеп алайық барлығы бесеу екен демек мына жерде тек қана ағылшын және француз тілін білетіндер екеу болады түсінікті ғой яғни өйткені неліктен екеу бестен үш азайтасыз сонда ағылшын және француз тілдерін білетіндер саны бесеу екендігін көресіздер келесі алтауы ағылшын және неміс тілін біледі екен ағылшын және немістің қиылысқан жері мінекей осы диаграмма бойынша қарайсыз міне мына диаграмма оның үшеуі уже ағылшын неміс француз бәрі бар енді осы тек қана ағылшын және неміс тілін білетіндер сонда үшеу болады иә өйткені алтыдан үшті азайтасыздар үш болады сонда үшке үшті қосаңыз алты демек ағылшын және неміс алтау міне көрдіңіздер ағылшын және неміс төртеу ағылшын және француз бесеу егкендігі жаңа ә, есептің шарты бойынша мен диаграммалар құрылды енді айтып жатыр бізде ә, мекемеде ә, тек бір ғана тек қана ағылшын тілін білетін неше қызметкерлер бар ол үшін мына жерде ағылшын барлығы ағылшын тілін білетін ә, адамдар саны жиырма төрт екендігін көріп тұрсыздар демек мынаның барлығы 24, тек қана ағылшын тілін білетіндер саны тап деп жатыр яғни ағылшын тілін білетін барлығы жиырма төрт оқушы қызметкер кешіріңіздер сонда мына жер икс бола қойсын бізде сонда тек қана ағылшын тілін білетін адамдар саны икс сонда тең жазамыз барлығы ағылшын тілін білетіндер 24. 24-тен азайтасыз, 3 қосылған, 3 қосылған 2-ні. Түсінікті ма? 3 қосылған, 3 қосылған 2 ол тең. Бұл атында 24 аз айтылған. Қаншаға тең? 8-і. 24-тен 8 айтсаңыз, 24 бізде 16. Демек, тек қана ағылшын тілін білетін мекемедегі қызметкерлердің саны. Және 16 қызметкерлер түсінікті ғой тек қана ағылшын тілін біледі міне яғни осы бұл тек қана ағылшын енді сұрақ келесі тек қана неміс тілін білетін адамдар саны деп белгілейік яғни y деп қояйық мынаны тек қана француздарды зет деп қояйық біз енді сұраққа жауап беріп қойдық бірақ сонда да қосымша келуі мүмкін сондан тек қана неміс тілін білетін адамдар саны десе онда не істейсіздер игрик тең неміс тілдерін білетіндер он бес он бестен азайтасыз уже неміс тілінің шеңберіне қарайсыз үш үш бір көрдіңіздер ғой яғни үш қосу үш қосу бір тең он бестен жетіні сегіз демек тек қана неміс тілін білетіндер саны сегіз екен одан кейін зетті қарайсыз зет бізде тек қана француз тілін білетіндер саны он төрт екен он яғни азайтасыз нешені неміс тілінің шеңберіне қарайық француз тілін кешіресіздер қанша оқушы екі үш бір алты болып тұр сонда 14 төрттен алтыны азайтасыз тең сегіз тек қана француз тілін білетін қызметкерлердің де саны сегіз қызметкер екен иә жақсы енді барлығы қанша қызметкер деген сұраққа қалай жауап бересіз сонда осылардың барлығы барлығын қосасыз барлық әрбір санның яғни барлығының санының қосындысын тапсаңыздар жеткілікті енді қараңыздар мына жерде тек қана ағылшын тілін білетіндер саны 24 болды ғой қосуына z бізде сегізге тең болды қосу бір қосу сегіз деп жазсаңыздар сонда барлық қызметкерлер шығады түсіндіре алдым ба сонда тең 24 төрт қосылған он жеті иә яғни сегіз қосу бір тоғыз тоғызда сегіз он жеті жиырма төртке он жетіні қоссаңыздар демек барлық мекемедегі тіл білетін қызметкерлер саны қырық бір екен түсінікті ғой иә 네, осылай шығарып кете бересіздер міне 네, осындай мәтінде есептер жалпы диаграмма бойынша есептері шығару тәсілі түсінікті болған болса үйге берілген тапсырмаларды толықтай орындаймыз келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар оқушылар